Ғайза Жұбанова атындағы мемлекеттік шекті аспаптар квартеті тыңдарманмен қайта қауышты. Маусымашар концерт Елордадағы Астана опера сахнасында өтті. Елімізге белгілі өнер ұжымы классикалық музыканың атасы саналатын Бетховен, Шостакович сынды бірегей тұлғалардың туындыларынан тарту жасады. Кәсіби әртістердің орындауындағы сырлы саз тыңдарман жүрегін түрлі сезімге бөледі. Квартеттің алғашқы құрамы 1988 жылы Ахмет Жұбанов атындағы музыка мектебінің шәкірттерінен жасақталған еді. Жылдармен бірге жасасып, толысып келетін ұжымды бүгінде дүйім жұрт таниды. Қоңыр күздің кешінде әуелеген классикалық музыка мерекесі көпшіліктің көңілінен шықты. Бұл шығармалар әлемдік сахналарда орындалып жүретін шығармалар. Енді біздің тыңдармандарға бұл шығармаларды біз ерекше жаздан демалыстан шыға салып ерекше дайындадық. Өйткені бұндай күрделі шығармалар өте сирек орындалады. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл ерекше кеш. Енді дәстүр бойынша концертіміздің аяғында өзіміздің әйгілі «Дударай» деген өлеңді, осы әйгілі өлеңіміз орындалады тағы да. Музыканы іздеп, осындай рухани азықты іздеп келетін келген тыңдарманға бұл үлкен зор, мен ойлаймын, бір сый.